италиялық Романың шабуылдаушысы Франческо Тотти маусымаяқталысымен спортпен қош айтысады. Бұл туралы футбол Италия ресурсына команданың спорттық директоры Рамон Мончи мәлімдеді. Тотти бұл туралы клуб басшылығымен келісті. Жаңа маусымда ол команда директоры болып жаңа қызметіне кіріседі. Дейді Мончи, биылғы маусымда 40 жастағы форвард барлық турнирге қатысып 25 матч өткізді. Бұл жолы 3 рет көзге түсті. Айта кетелік, Тотти Рома командасының түлегі. Негізгі құрамда ол 1993 жылдан бастап өнер көрсетті. Сол кезден бері клуб құрамында 770 матч өткізіп, 306 доп соқты. Төл командасымен бірге 2 рет Италия чемпион атанды. 2 мәрте ел кубогы мен суперкубогын жеңіп алды. Дүниежүзілік допингке қарсы күрес агенттігіндегі тәуелсіз комиссияның төрағасы Ричард Макларен өзіне қоқан лоқы жиі жасалатынын мәлімдеді. Бұл туралы толығырақ CNN телеарнасы хабарлайды. Электронды поштама мені қорқытып, үркітпек болғандардың хаттары көптеп түседі. Бірақ бұған мән бермеуге тырысамын. Өзімнің амандығым туралы алаңдасам да, бұған ешқандай негіз жоқ деп ойлаймын. Дейді Макларен, ол тергеу жұмыстары нәтижелері қазіргі спортшылардың теріс әрекетін әшке келелегендігіне тоқталады. Осыдан кейін ғана ұлттық федерациялар допинг дауына назар аудара бастаған екен. Макларынның комиссиясы былтыр шілде 90 айлары аралығында Ресей спортындағы допинг проблемалары туралы баяндамасын жариялады. Үлкен дулыға турнирлерінің бірі Уимблдон 2017 жарысының жүлде қоры белгілі болды. Осыдан бірнеше күн бұрын фунт стерлингтің құнсыздануы кесірінен Уимблдон жүлдесінің айтарлықтай көбейіп, турнир жеңімпазы 2 миллион фунтты қалтаға басатыны хабарланған еді деп жазады Телеграф басылымы. Үлкен дулыға турнирінің 3-ші маусымында ерлер мен әйелдер арасында жеке өнер көрсетуден топ жарған спортшыларға биыл 2,2 миллион фунт беріледі. Былтырғы жүлдеден 200 мың фунтқа көп. Жалпы Уимблдонның жүлде қоры 31,6 миллион фунтты құрайды. Уимблдон 2017 3-ші 16-шы шілде аралығында өтеді. Формула 1 жарысында Монако Гран-при жыл сайын өткізіледі. Қазір бұл кезең Формула 1 үшін маңызды жарыс санатында. Бұған дейін Монако өзінің осы мәртебесі үшін Формула 1 күнтізбесіндегі орнына ақы төлемейтіні мәлім болған еді. Бірақ Монако ханзадасы Альберт 2-ші мұны теріске шығарды. Бұл құр қауесет қана. Басқа трассалармен салыстырғанда біз ақшаны азырақ төлейтініміз рас. Бар айырмашылық сол. Берни Экклсон Формула 1 жарысы үшін Монаконың маңызы қандай екенін жақсы білет. Сондықтан бізге бөлек ықылас танытқанымен өзі белгілеген көлемде ақы алып келді. Дейді Альберт 2-ші, Crash.com ресурсының жазуынша биылғы Монако Гран-прие 28-ші мамырда өткізіледі. Формула 1 жарысындағы қауесеттерге келер болсақ, Mercedes командасының Ferrari пилоты Себастьян Феттельді өзіне алғысы келетіні туралы ақпарат тарады. Формула 1 командасының бұрынғы қожайыны Эдди Джорданның ойынша Mercedes әлемнің 4 дүркін чемпионын өзіне қаратып алуға тырысады. Жеңілген күреске тоймайды. IBF, IBO және WBA версиялары бойынша аса ауыр салмақтағы әлем чемпионы Энтони Джошуа мен украиндық боксшы Владимир Кличко арасындағы айқас жаңа сипат алды. Кличко сағысын бағанын көрсетіп, Лондоннан кетерінде қарымта қайтаратынын жеткізді. Джошуа мен қайта жұдырықтасса, Кличконың бұдан ұтылмайтыны анық. Ол спорт әлемінде тағы да үлкен шоу жасаумен қатар қомақты ақша табады. Өйткені британдық чемпионмен өткен айқаста оның рейтингі айтарлықтай жоғарылады. Сан басылымына берген сұхбатында Джошуаның промоутері Эдди Хирн өз боксшысының бокс тарихындағы алғашқы миллиардер атанбақ ниеті барын жеткізді. Ал бұл үшін оған әлі талай тер төгуге тура келеді. Әр кездесу үшін тек 10-15 миллион фунт берілсе, миллиардер атану оңай емес. Егер Джошуа ақшта бокстаса, оның айқастары Англия мен ақшта жоғары бағамен сатылады. Сонда ол әрбір кездесуінде 30-50 миллион доллар табады. Джошуаның әлі 20 кездесу өткізуге мүмкіндігі бар. Ал келесі айқасы ақшта емес, Қытайда өтуі мүмкін. Дейді Хирн. Эдди Хирн бұған дейін Энтони Джошуаның рингке қашан оралатынын мәлімдеген еді. Аса ауыр салмақта теңдессіз атанған спортшы келер жылдың қазанынан кейін шаршы алаң төрінде ойқастайды.